Әлем бойынша 65 миллион 300 мың адам қырғи қабақ соғыс пен түрлі зорлық-зомбылықтан безіп босқынға айналды. Мұндай рекордтық көрсеткіш бұрын соңды тіркелмеген. Біріккен ұлттар ұйымы дүниежүзілік босқындар күніне орай осындай мәлімет жариялады. Ресми баяндамаға сүйенсек, 24 миллион адам басына пана іздеп өзге мемлекеттерге бас сауғалап кеткен. Толығырақ Жұлдыз Атагелдиева. Халықаралық ұйым құжатына сәйкес, бүгінде 24 миллионнан астам адам шекара асып өзге мемлекеттерге қашқан. 41 миллионға жуығы үйлерін тастап, өз ел аумағында босып жүр. Солардың бірі Ирактағы Әл-Фалуджа тұрғындары. Әскери операция жалғасып жатқан қаладан соңғы бірнеше күн ішінде 30 мыңнан астам адам эвакуацияланған. Қазір олар уақытша орындарды паналауға мәжбүр. Көбісі ондағы жағдайдың адам төзгісіз екенін айтып, қынжылып отыр. Біз эвакуацияланған Әл-Фалуджа тұрғындары үшін шатырлар құрып жатырмыз. Дегенмен оған барлығы бірдей сыймайды. Сондықтан көбісі шөл далада ашық аспан астында өмір сүруге мәжбүр. Күн болса шыжып тұр. Әжетхана мәселесі де әлі шешілмеген. Азық-түлік пен таза ауыз су жеткізуіне қатысты қиындықтар туындап отыр. Әл-Фалуджаға жақын орналасқан қалалардың бірі Бағдат. Алайда көрші шаһардан эвакуацияланған жұрт Ирак астанасына кіре алмай әуре сарсанға түсуде. Әскери қызметкерлер бұл азаматтардың арасында содырлар болуы мүмкін деп қауіптенеді. Сол үшін күштік құрылым өкілдері мыңдаған адамнан жауап алып, тексеру жүргізіп жатыр. Біз ең алдымен Әл-Фалуджадан шыға берісте тексеру жүргіземіз. Сондай-ақ өзге қалаларға кіре берісте де осыған ұқсас шаралар қабылданған. Себебі лаңкестер бейбіт тұрғындармен араласып, арам ойларын іске асыруы мүмкін. Жалпы Әл-Фалуджа 2014 жылы алғашқылардың бірі болып, Ирак пен Левант лаңкестік тобының уысына өткен болатын. Араға 2 жыл салып, 23 мамырда мұнда әскери операция басталған. Өткен аптаның аяғында Ирак премьер-министрі шаһардың содырлардан азат етілгенін жария етті. Дегенмен экстремистер әлі күнге дейін қаланың шетіндегі кейбір аудандарда бекініп отыр. Сондықтан қазір мұнда қарулы қақтығыс жалғасып жатыр. Жұлдыз Атагелдиева, Әсем Хасенқызы, 24 KZ.